теріс діни ағымдардың алдын алу, өнерге дін мәселелері жөніндегі республикалық ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері келді. Білікті мамандар екі күн бойы қала және аудан имамдары мен теологтарға өздерінің білген түйгендерін үйрететін болады. Шараның өтуіне облыстық дін істері басқармасы ұйытқы болып отыр. Негізі бұл шаралардың маңызы бұл жаңағындай дін саласындағы мамандардың біліктілігін арттыру болып табылады. Жағы практикалық жұмыста қалай осы білімдерін қолдану керектігін түсіндіреді. Және де дін саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыты бойынша жүргізілетін болады. Қазіргі уақытта теріс діни ағымның арбауына түскен азаматтардың саны күн санап артып барады. Олар шетелге қашып, немесе айналасындағы жандарға зиян келтіріп жатады. Осындай оқиғалардың алдын алу үшін елімізде ақпараттық түсіндіру тобы жұмыс істейді. Оқыту семинары имамдарға арналып өткізілуі тегіннен тегін емес. Себебі бұл жандарды да тыңдайтын адамдардың қарасы қалын. Білімді имам дүйім жұртқа салиқалы әңгіме айтады. Ал дұрыс діни ілім алған адам теріс ағымның жетегінде кетпейді, дейді Нұр Мүбәрак Египет Ислам мәдениеті университетінің докторанты Сүлеймен Асқаров. Менің айтатыным жаңағы масхабсыздық және оның қаупі десек болады, және бұл жерде менің жасаған доклад десек болады, ол жаңағы масхабты және масхабсыз исламның айырмашылығы. Сол туралы және анализ, исламтанушылық анализ. Сол жерде біз қарастырамыз мынау масхабсыз ислам шығу тарихын жалпы, және ислам шариғатын түсінудегі қателіктер, және жаңағы дәстүрлі исламға қайшы келетін тұстарын қарастыратын боламыз. Облыстық бейінді басқарманың өкілдері теріс діни ағымдардың алдын алу мақсатында жыл басынан бері 1800-ге жуық іс-шара өткізген. Нәтижесінде 12 мың адам қамтылып, білікті мамандардың ақыл кеңес алған. Нұрасыл Ержанұлы, Матвей Колесников, МТРК.